Бірнеше күннен кейін мектеп табалдырығын аттайтын бүлдіршіндер Қазақстанның ата заңымен танысты. Конституцияның 20 жылдығы арсаңда тұңғыш президент мұражайында арнайы ашық сабақ ұйымдастырылды. Шара барысында басты мемлекеттік құжаттың ел дамуының іргетасы екендігі түсіндірілді. Балалар «Мен Қазақстан азаматымын» тақырыбында жаттығулар орындады. Патриотизм ұғымын қалай түсінетінін көрсету мақсатында балалар топ-топқа бөлініп суреттер салды. Айта кетсек, жыл бойы мұражаймен тығыз қарым-қатынас жасаған мектеп өкілдері мекемеде осындай сабақ жүргізу мүмкіндігіне ие болады екен. Бүгінгі сабағымыз «Менің Қазақстаным, менің болашағым» 48-ші мектеп-лицейінің бүлдіршіндеріне арналған. Бүгінгі күні ата-аналармен бірге сабаққа дайындала отырып, болашақ бірінші сынып оқушыларымыз конституция туралы, өздерінің міндеттері туралы, өздерінің құқықтары туралы әнмен, тақпақпен, өздерінің суреттерімен жеткізе отырып, өздерінің сабағын конституцияның 20 жылдығын айналдырып отыр.